Зейнетақы қорындағы ақшаға темір жол вагондары сатып алынады. Неліктен? Я халық жылдар бойы шотқа жинаған ақшасы ұстағанның қолында, тістегеннің аузында кете ме деп алаңдайды. Бұл жобаның жай жапсарын қазір экономикалық шолушы Нұрғанат Қанапиядан білейікші. Қайырлы таң, Нұрғанат. Қайырлы таң. Салымшылардың енді алаңдауына негіз бар ма? Қайырлы таң, әріптестер. Я, алаңдауға негіз жоқ деп айтар едім. Бұл жерде үкімет бір оқ пен екі қоянды атып алуды көздеп отыр. Яғни қордағы ақшаны кәдеге жаратып, қосымша табыс таппақ. Толығырақ сәлден соң баяндап беремін. Бірден айтайық, алаңдауға негіз жоқ. Бұл жерде мемлекет кепілдік беріп отыр. Яғни ақша шекара асып шетелге кетпейді. Ел ішінде айналады. Негізі бұған дейін де қор қаржысын инфрақұрылымдық жобаларға тарту туралы мәселе көтерілді. Нақты айтқанда былтыр 1,5 триллион теңге энергетика нысандарын жаңғыртуға жұмсалатыны белгілі болды. Сондай-ақ кәріз жүйесін жөндеуге де қор қаржысын жарату жоспары қаралып жатыр. Енді үкімет зейнетақы қорындағы қаржының есебінен теміржол вагондарын жаңартуды жоспарлап отыр. Яғни 184 миллиард теңгеге 100 жолаушылар вагоны мен 3000 жүк вагоны сатып алынады. Көлік министрі Марат Қарабаевтың айтуынша, Бәйтерек ұлттық басқарушы холдингі бұл қаржыны бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қорынан қарызға алады. Зейнетақы қорынан қаржы бөлінеді деп қоғамда қызу талқыланып жатыр. Ол ретте жаңа айтқандай, зейнетақы қорынан ұлттық басқарушы компания, яғни Байтерек қоры қаржы алды. Соның ішінен вагондарға 184 миллиард жұмсалып отыр. Оған 100 мына жолаушылар тасымалдауға арналған вагон алынып жатыр, және 3000 мына жүктерді тасымалдауға арналған вагон алынып жатыр. Бірақ бұл жерде 4 бағытқа мен көңіл бөлгім келетін еді. Жалпы зейнетақы қорында қаржы сол жаққа қаржысын салған кісілерге ол міндетті түрде пайда алып келу керек. Бұл ретте бірінші мәселе сол жақтағы тұрған ақшасы халыққа, елге, жұртқа пайда алып келіп жатыр. Министрдің сөзіне сүйенсек, қаржы нарықтық пайыздық мөлшерлемемен қарызға беріледі. Яғни жеңілдетілген несие емес. Бұл өз кезегінде қор табысын еселейді. Екіншіден Бәйтерек мемлекеттің меншігіндегі холдинг. Сондықтан қарызға берілген ақшаның қорға міндетті түрде қайтарылатынына мемлекет толық кепілдік береді. Және тағы бір маңызды тұсы, вагондар шетелден емес отандық зауыттан сатып алынады. Жолаушыларға арналған вагондарды Петропавлдағы зауыт, ал жүк вагондарын Екібастұздағы кәсіпорын құрастырады. Әрине ой безбеніне салып көрсек, қордағы қаржының құр жатпай ел игілігіне жаратылғаны жөн. Оның үстіне ақшаның құмға сіңген судай жоғалып кетпейтіні мемлекет кепілдік беретіні көкейге сенім ұялатады. Және соның нәтижесінде отандық зауыттың жұмысы жүріп, жаңа жұмыс орындары ашылып жатса нұр үстіне нұр болғаны. Қаңтардың соңында Бәйтерек холдингі құны 190 миллиард теңге болатын облигацияларды саудаға шығарды. Түскен қаражат көлік инфрақұрылымына жұмсалатынын мәлімдеді. Ал іле-шала бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қорындағы активті басқарып отырған ұлттық банк 173 миллиард теңгеге облигация сатып алатынын хабарлады. Бұл келісім экономиканың нақты секторындағы ұзақ мерзімді ірі жобаларды қаржыландыру үшін жасалды. Облигациялар 15 жыл айналымда болады. Яғни бұл құнды қағаздар 15 жыл бойы салымшыға табыс әкелуге тиіс. Жалпы зейнетақы қорындағы қаржының қайда қалай жұмсалып жатқанын қор сайтында ай сайын жарияланатын есептен көруге болады. Тағы бір айта кетерлігі, елде несие алушылар қатары азайды. Қаңтардағы көрсеткіш осындай. Қазақстандықтар 1 триллион 200 миллиард теңге қарыз алды. Бұл былтырғы мамыр айынан бергі ең төменгі меже. Борышкерлердің әрқайсысы орта есеппен 266 мың теңге қарыз алған. Ал несиенің жалпы сомасы 1 ақпандағы жағдай бойынша 20 триллион теңгеге жуықтады. Шам басына шақсақ, бір адамның мойнында 2 миллион теңгеден астам қарыз бар. Заңды тұлғаларға берілген несие туралы сөз қозғасақ, бизнес нысандар қаңтар айында 38 мыңға жуық несие алды. Сомасы 1 триллион теңгеден асады. Ақпанның басындағы дерекке сүйенсек, портфель көлемі 24 триллион теңгені еңсерді, бір нысанға орта есеппен 28 миллион теңгеден келеді. Әріптестер, бүгінгі дайындаған ақпарат легі осындай болды. Сөз кезегі өздеріңізде. Ақпаратыңызға рахмет. Хабарымызды жалғастырсақ.